Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері Каспий аймағында күш біріктіруге уағдаласты. Қазмұнайгаз бен Абу-Даби порт танкерлермен сауда флотын дамытып, ірі мұнай-газ жобаларын жүзеге асырмақ ниетте деп жазады Курсив. Абу-Даби порт Біріккен Араб Әмірліктерінің айлақтық, өнеркәсіптік және логистикалық операторы. Қазмұнайгаз басқарма төрағасы Мағзум Мырзағалиев пен Абу-Даби порт бас директоры Мухаммед Жума Әл-Шамси Абу-Дабидегі кездесуде бірге атқарар жұмыстың жай-жапсарын талқылады. Кездесуде теңіз және жағалаудағы жүк тасымалы бойынша екі жақты ынтымақтастықтың келешегі сөз болды. Тараптар Каспий теңізіндегі ірі теңіз мұнай-газ жобаларына қызмет көрсету бойынша ынтымақтастық мүмкіндіктерін қарастырды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің өкілдері 2025 жылға қарай Ақтау портында контейнерлік хаб салынатынын жеткізді. Бұл контейнерлік тасымал қарқынын ұлғайтуға оң әсер етеді. Қытай елге келетін саяхатшыларға міндетті карантинді келер жылдың қаңтарында алып тастайды. Бұл тыйым 3 жыл бұрын пандемия басталғанда енгізілген еді. Қытай ұлттық денсаулық сақтау комиссиясы жасаған мәлімдеме туралы Bloomberg басылымынан оқи аласыздар. 2023 жылдың 8 қаңтарынан бастап Қытайға келушілер COVID-19 індетінен таза, яғни дені сау екенін дәлелдесе жеткілікті. Бұл үшін соңғы 48 сағат ішінде тапсырылған сынама нәтижесін көрсетуі керек. Теріс нәтижелі анықтама қазіргі 8 күндік оқшаулаудан бас тартуға мүмкіндік береді. Бейжің COVID-19 індетін жұқпалы аурулардың ең жоғары А санатынан Б санатына ауыстырды. Бұл өзгеріс кеселдің вирулентілігі бәсеңдеп, біртіндеп кәдімгі респираторлық инфекцияға айналып келе жатқанын білдіреді. Бұл ішкі туризмнің кірісін арттыруы мүмкін. Бұған дейін коронавирус анықталған жағдайда Қытай қалаларының квартал алдары мен тұтас аудандарында карантин жарияланатын, ал 90 айының басында қауіпті аймақтарда ғимараттар, пәтерлер, үйлердің қабаты және жеке үй шаруашылықтары бойынша жіктеу туралы шешім қабылдан. Сонымен қатар, жұмыс орнында инфекция қаупі жоғары емес қызметкерлер, немесе балалар, әлде қариялар мен байланыста болмайтын тұрғындар міндетті ПТР сынақтарынан босатылады. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссары Фолькер Тюрк Ауғанстан билігін қыз-келіншектердің құқығына нұқсан келтіретін барлық бұйрықты, соның ішінде үкіметтік емес ұйымдарда жұмыс істеуге тыйым салатын қаулының күшін дереу жоюды сұрап отыр. Ол мұндай теріс шешімдер әйел затының өмірін қиындатып, жағдайды ушықтыратынын, бұл аздай бүкіл ауған қоғамында тұрақсыздық орнататынын ескертті, деп хабарлайды Біріккен ұлттар ұйымының жаңалықтар орталығы. Егер қоғамның дамуы оны мемлекет халқының жартысы атсалыспаса, онда ешбір елдің экономикасы ілгерілеп, әлеуметтік жағдайы жақсармайды. Қыз-келіншектерге салынған қисынсыз шектеулер ауғандықтардың қасіретін күшейте түседі. Бұған қоса Ауғанстаннан тысқары аймақтардағы ахуалды нашарлатуы мүмкін деген Фолькер Тюрктің айтуынша, әйелдер мен бүкіл ауған халқына тәліптер билігі шығарған соңғы жарлықтың зардабы ауыр тимек. Әйелдердің үкіметтік емес ұйымдарда жұмыс істеуіне тыйым салынуы олардың отбасын табыс көзінен айырған аздай елдің дамуына да кері әсер етеді. Осылайша мемлекеттің әл-ауқатын жақсартуға атсалысар азаматтардың құқығын шектейді, дейді жоғарғы комиссар. Үкіметтік емес ұйымдар мен гуманитарлық ұйымдар Ауғанстан халқына азық-түлік, су, баспана және медициналық көмек көрсетіп, олардың тұрмысын жеңілдетеді. Мальтадағы бір ауылда шыны бөтелкелерден жасалған үлкен шырша орнатылды, деп жазады Европульс. Тіпті алаңға жарық түсіретін екі шыны шам да шөлмектен жасалыпты. Биіктігі 19 метрлік шырша ағашы болат конструкцияға бекітілген. 4500 бөтелке ілінген шыршаны безендіру үшін 7000-нан астам шам қолданылыпты. Былтыр Румынияның Арат қаласындағы алаңдардың біріне экологиялық шырша қойылған еді. Эко-шыршаны құрастыру үшін түрлі көлемдегі бұталар мен қыл және атлас пайдаланылыпты. Жасыл желектің шырайын аша түскен әшекейлерде қайта өңделген пластиктен жасалған көрінеді. Соңғы кездері Еуропа қалалары Рождество мен жаңа жылды тойлауды экологиялық тұрғыдан қауіпсіз қылуға ұмтылып келеді. Мысалы, Амстердамдағы тұрғын үйлерді тек қуат үнемдейтін шамдармен ғана безендіруге болады. Ал Прагада жаңа жылдық мерекеден кейін тірі шыршалардан жиһаз жасалады екен.